Қайырлы таң, қымбатты көрермен, арнада Ақсау эфирдемен Мерей Қанапия. Алматыда Қазақстан барысына іріктеу ретінде еліміздің күшті құрылымдары арасында әскер барысы турнирі өткелі жатыр. Кіл мықтылар бас қосқан додада кімнің асығы алшысына түседі? Сәлден соң білесіздер. Әскер барысы турнирі осымен 6-шы жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Бүгінгіні бұрынғымен салыстырғанда аса қатты айырмашылық жоқ. Тек күрес ережесінде сәл өзгерістер бар. Балуандар енді бұрынғыдай бүк ұпайымен қарсыласын жеңе алмайды. Яғни әдіс есептелмейді. Бұрынғы кезде бүк ұпайы бар етін. Қазір сол күрестің жандандыруын, күрестің қызықты болу үшін бүк ұпайын алдыртысты. Себебі бұрынғы ережеге сай қолы тисе, тізесі тисе бүк ұпайы беретін. Ал қазір қаза әдіске береді. Жан басына құласа жан бас ұпайы, бір қырына құласа жартылай жеңіс, екі жауырына тисе таза жеңіс деген қазақ күресінде сол қызықты қазір тартысты өтіп жатыр сол. Нұржан Қазбеков халықаралық дәрежедегі әділқазы, бүгінгі сайыстың бас төрешісі, арнайы ат терлетіп Жамбыл облысынан келген. Одан жарыс басталмай тұрып, әскер барысы атануы мүмкін төрт фавориттің есімдерін сұрадық. Қазір орталық комитет спорт клубынан 40 пай ғалымжанды айтса болады, биыл міне сол осы менің атынан түсейін деп отыр. Себебі ол 2 жыл қатарынан Қазақстан барысын жүлдегер атанған. Бірінші, үшінші орын, былтыр екінші орын алған бала. Және де мынау қазір ұлттық қауіпсіздік комитетінен келіп отқан Абдырахман ғалымжан деген жігітті айтуға болады. Қызылордалық ол қазақ күресінің 2 дүркін әлем жеңімпазы. 74 келіде бұрын бақ сынаған, қазір қызметте ұлттық қауіпсіздігінде, сондықтан қазір салмағы 100 келі болып тұр. Енді бұл да бақ сынайын деп. Және де дзюдо күресінен әлем чемпионатына қатысып Қазақтың байрағын көтеріп жүрген, қазір енді әскери қызмет атқарып жүрген оңтүстік өңірден келіп тұрған Төрен Бертуғанды айтса болады. Міне осындай палуан. Және де биылғы жылғы қазақ күресінен Астанада өткен әлем чемпионатының жеңімпазы Байкамурды айтса болады. Қазір мынау Шымкент қаласынан келіп отқан жаңағы. Кейін жарыстың басты фавориті Қазақстан барысы турнирінің 2 дүркін жүлдегері Ғалымжан Қырықбайды сөзге тарттық. Осы биыл әскер барысына алғаш рет қатысып отырмын. Оған дейін Жамбыл облысында күрескем. Қазақстан барысында 2 рет күрестім. 1 рет күміс, 1 рет қола алғам. Құдай қаласа биыл жақсылап дайындалып, осы іріктеуден өтсек, жақсылап дайындалып барып, алтын аламыз деген ойдамын. Қазақстанда ең мықты жарыстардың бірі Қазақстан барысы. Ең мықты балуандар келеді. Ең жоғары болады бәсекелестік. Сәттілік тілеймін. Жүлдеден үмітті спортшылар ұлттық қауіпсіздік комитетінде де бар. Әсіресе қазақ күресінен 2 дүркін әлем чемпионы Ғалымжан Әбдірахмановты ерекше айтуға болады. Олардың өзара іріктеуі Қызылорда қаласында өткен. Оған бас аяғы 100-ден астам спортшы қатысыпты. Әскери барыс турниріне қазақ барысының іріктеу жарысына жылда дайындалып, өзіміздің іріктеу жарысымызды өткізіп, ең мықты деген 2 балуанымызды осы жарысқа алып келіп отырмыз. Енді бұл жарысқа осал жігіттер келген жоқ, бәрі дайын, сай. Үмітіміз жеңіске бар деп ойлаймыз. Дайындықтар бәрі сай. Енді оны кілем көрсетеді, кімнің қандай дайындығы екен. Өйткені мұнда да жақсы дәреже дайындығы бар жігіттер келіп отыр. Сол жарысты тамашалаймыз, сол жерде көреміз кімнің қандай күшті екен. Спортшылар арасында әскер барысына бір емес, бірнеше рет қатысқан палуандарды байқадық. Тәжірибесі толысып, күрес өнеріне әбден машықтанған 39 жастағы Асылжан Қонысбеков жүлдеден дәмелі. Биыл 4-ші рет, былтыр 3-ші сұхбатқа өтілдім. Қажыбай Берасылға чемпион болды, Берасыл. Биыл тағы келіп, бағымызды сынауға. Алла бұйыртса, чемпион боламыз келіп отырмыз. 4-ші жыл қатарынан ғой. Не, қатарынан. Жалпы шығыста жалпы қазақ күресі қалай жалпы? Бәсекелестік қалай деген сияқты шығыстың қолбасшылығы? Шығыстың қолбасшылығы бәсекелестік жақсы. Айбек бауырымыз бар, Мұхит бар, барыстар Қазақстан барысына шығып жүрген. Жақсы бәсекелестік. Бүгінгі турнирде жалпы кімнің асығы алшысынан түседі деп ойлайсыз? Оны енді бір алла біледі. Кавер көрсетеді дейді ғой спортсмендерді. Кавер көрсетеді. Бәрі жеңілімдік келді, жеңілімдік деген ешкім жоқ. Көп ұзамай жарыстың ашылу рәсімі басталды. Онда олимпиада чемпионы, орталық спорт клубының төрайымы Ольга Шешегина, қорғаныс министрлігі аппаратының басшысы Ербол Құмарбекұлы және күштік құрылымдар федерациядан арнайы өкілдер қатысып жігіттерге сәттілік тіледі.
Балуан Шолақ, Қажымұқан бабаларымыз осы қазақ күресі арқылы басқа да күрес түрлерімен айналысып, қазақ елін әлемге паш еткен, ол бәрімізге белгілі. Қазіргі кезде мемлекет басшымыздың, біздің жоғарғы бас қолбасшының тапсырмасы бойынша ұлттық спорт түрлері, оның ішінде қазақ күресі жақсы даму қарқынын алып жатыр. Оған дәлел қазіргі мектеп бағдарламасына қазақ күресі пәнінде қосылып отыр. Артынша спортшыларға соқыр жеребе тартылып, қоржындағы асықтар арқылы өздерінің реттік нөмірлерін айқындады. Нұрахметов Тимур, радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институты. Серікбаев Ерлан, Шығыс өмірлік қолбасшылығы. 5. Турнирге барлығы 20 палуан қатысуда. Олар орталық спорт клубы мен ұлттық қауіпсіздік комитеті атынан, шекара қызметінен және шығыс оңтүстік Астана өңірлік қолбасшылықтары атынан сынға түседі. Сондай-ақ десанттық шабуылдаушы әскерлері мен әуе күштерінен 68-665 әскери бөлімі, радиоэлектроника және әскери байланыс институты мен әуе қорғанысы күштері өкілдері бар. Айта кетейік, әскер барысында 23-тегі Тибор Нұрахметов жарыстың ең жас әрі салмақ жағынан да ең жеңіл қатысушысы атанды. Салмағы 91 келі. Ол радиоэлектроника және байланыс институты атынан кілемге шығады. Ал ең үлкен қатысушы 40 жастағы әуе қорғанысы күштерінің өкілі Жанболат Мақтин. Ал 147 келі болған Ғалымжан Қырықбаев турнирдегі салмағы ең ауыр спортшы болды. Қазақ күресіндегі негізгі ерекшелік осы. Барыс атанғысы келетін палуандар салмақ таңдамайды. Тек өз күшіне сенімді, дайындығы мықты жігіттер келеді. Яғни күш атасын танымас деген қанатты сөз осыларға бағытталып айтылса керек. Міне, құрметті ағайындар, таза жеңіске Байқоңыров Марат жетті. Келесі айналымға өтті. Спорт комитеті орталық спорт клубының балуаны. Бүгінде қазақ күресінің ауқымы кеңейіп келеді. Отандық мамандар төл спортымызда жазғы олимпиада ойындарының құрамына қосу үшін барын салуда. Оған дәлел әскер мен Қазақстан барысынан бөлек Азия және әлем чемпионаттары, Еуразия барысы секілді халықаралық турнирлер жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылады. Жеңімпазға берілетін жүлде қоры да қомақты. Мына егеменді ел алғаннан кейін қазақ күресі бұл дами бастады. Өздеріңіз білесіз, кешегі біздің қазақ күресінің батырларын, кешегі күні Қазақстан барысы шықты. Қазір енді келіп өзіңіз кез келген адамнан сұрасаңыз, не боласың десең, бұрын олар айтатын, әкім болам, сот болам, қазір бәрі қазақ барысы болам дейді. Бұл қазақ барысының, қазақ күресінің Қазақстандағы қазір өркендеп дамып келді. Осы қазақ күресін дамытқан Шораев мырзаға, сосын сәрсен Абайұлы Құранбекке алғысым менің шексіз. Жарыс кезінде басқаларға қарағанда десанттық шабуылдаушы әскерлері өз спортшыларына соңына дейін қолдау білдіріп жанкүйер болды. Бізден басқа ешкім емес деп ұрандатқан десантшылар аренаға жиналғандардың ыстық ықыласына бөленіп сайыстың көркін қыздырды. Әскер бөлімінде қазір отан алдындағы борышымды өтеп келемін. Бүгінгі сайысқа не үшін келдіңіз? Бүгінгі сайысқа осы десанттық шабуылдаушы әскерлерінің атынан өзіміздің спортшылар қатысып отыр. Осылай қорғаныс министрлігінің әскерлері жоғары биік орындардан көріне берсе екен деп тілейміз. Соған бүгін жанкүйер болып келіп отырмыз. Алдағы уақытта да қолдау білдіруге дайынбыз. Қазақстан барысынан бірінші орын алып келсе екен деп қорғаныс министрлігіне қолдау көрсетуге келіп тұрмыз. Қымбатты көрермен, арнадан ауыспаймыз. Алда Ақсауыт ақпарат. Ал бағдарламаның екінші бөлімінде қайта ораламыз.
Ақмола облысында әскерилер арасында қоян-қолтық ұрыстан ел чемпионаты өтті. Сайысқа еліміздің күштік құрылымдары мен өңірлік қолбасшылықтарынан барлығы 17 команда қатысып, 130-дан астам спортшы бақ сынады. Жарыс қорытындысы бойынша 320-да 39 әскери бөлімі құрамасы топ жарса, шығыс өңірлік қолбасшылығы 2-ші орынға табан тіреді. Үздік үштіктен десанттық шабуылдаушы әскерилер көрінді. Қорғаныс министрінің орынбасары Султан Қамалетдинов батыс және шығыс өңірлеріне іссапармен барды. Арнайы делегация басаяғы 7 гарнизонды аралап, кездесулер өткізді. Жиын барысында әскери қызметшілерді тұрғын үймен медициналық көмек және зейнетақымен қамтамасыз ету мәселесі көтерілді. Отырысқа ардагерлер мен сарбаздар, әскери қызметшілер мен олардың отбасы мүшелері қатысып, көкейдегі сұрақтарын қойды. Бүгінде әскери саланың беделін арттыру үшін нақты қадамдар жасалуда. Мысалы, мерзімді қызметтегі 7000-ға жуық жауынгер банктерге берешегін кейінге қалдыру туралы заң шыққалы, отан алдындағы борыштарын өтеуге келіскен. Сондай-ақ, қорғаныс министрлігі еліміздің 45 жоғары оқу орнымен келісім жасасқан болатын. Қорғаныс министрлігінде 9-ғымалақтан чемпионат өтті. 8-ші спартакиада аясында спорт комитеті ведомство мен бас штаб өкілдерін және қарулы күштердің басын қосып, ұлттық ойынды ұлықтау мақсатында сайыс ұйымдастырды. Жарысқа барлығы 70-ге жуық әскери қызметші қатысып, өзара бақ сынасты. Нәтижесінде жекелей және командалық есепте үздіктер анықталып, бағалы сыйлықтар табысталды. Қазақстандық әскери қызметшілер сайлауға 100% қатысты. Дауыс беру белсенді әрі барлық ережені қатаң сақтай отырып өтті. Әскери бөлімдер мен оқу орындарында барлығы 21 сайлау учаскесі құрылған. Алғашқылардың бірі боп, қорғаныс министрі Руслан Жақсылықов маңызды күннен сырт қалмай, өз таңдауын жасады. Қарулы күштер жүйесіндегі әскери полиция өз жұмысын күшейту мақсатында әзірбайжандық делегациямен арнайы келіссөз жүргізді. Отырыста шетелдік қонақтар диверсияға қарсы қауіпсіздік, құқықтық тәртіпті қамтамасыз ету және әскери саладағы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мәселелерін талқылады. Кездесудің негізгі мақсаты қос ел арасындағы ынтымақтастықты арттыру. Жарыс аяғына қарай мықтылар іріктеле бастады. 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар атанған 4 балуан жартылай финалға шықты. Алғашқы бақты кезең жолдамасын Марат Байқамұров пен Тимур Нұрахметов сарапқа салды. Екеуара белдесу Мараттың пайдасына шешілді. Ал Асылжан Қуанышбеков пен Ғалымжан Қырықбай арасындағы кездесуде Ғалымжан қарсыласын жамбасқа салып алып ұрды. Біреудің көзі жақсы, біреудің көзі жақсы деген әңгіме жоқ. Міне құрметті ағайындар, таза жеңіске Қырықбай, Ғалымжан жетті. Ақтық сынға жолдама алды. Спорт комитеті орталық спорт клубы. Осылайша финалға орталық спорт клубының 2-1 палуаны шықты. Сондай қола жүлде үшін болған белдесу өте тартысты өтті. Асылжан Қуанышбеков алғашқы сәттен жамбас ұпайымен алға шығып, соңына дейін осы есепті сақтап қалуға тырысты. Себебі палуаның күресуге дәрмені қалмай қатты шаршап қалды. Сол үшін 2 мәрте ескерту алды. Шыдасаңыздар, еңбек етпей тынықпайсың, еңбек етпей шынықпайсың, жұмыс істей тынықпайсың. Куда істе? Соңына дейін дес бермеген Асылжан Қуанышбеков сәл ғана басымдықпен жеңіске жетті. 10 секунд, 10 секунд істе, 10 секунд. Ал ақтық сындағы Марат Байқамұров пен Ғалымжан Қырықбай арасындағы күрес нағыз финалға татырлық кездесу болды. Негізі уақытта есеп ашылмандықтан қосымша белдесу уақыты берілді. Мұнда ережеге сай қарсыластың қолы шығып, дізесі жерге тигенде немесе ескерту алса автоматты түрде жеңіледі. Бұл сында Мараттың бағы мен бабы қатар шауып турнир жеңімпазы атанды.
кетпес, қуған жетпес деп міне қазір қойын қолтық белдесінде жеңіске Байқамуров Марат жетіп, әскер Барыс атанды. Қошеметтеріңіз ағайы. Ақтықсын өте қиын болды финалдық кездесу. Және де оңай палуан емес. Алдыңғы жылы Қазақстан барысында 3-ші орын алған палуан. Өзіміздің айламызды асырып, енді жеңіске жетіп жатқан жайымызда Аллах қалауымен. Жалпы бір-біріміздің айламызды білеміз. Екі мықты кездесе айлагер ұтады дейді. Айламызды. Қазақстан барысы турнирі енді оған. Иә, Қазақстан барысына тыңғылықты дайындалып, бұдан да мықты болып, ержеленіп, жігерленіп, өзіміздің ұтуға күш саламыз, бұйырса. Осы әскерлердің арасында шығып отқандықтан әскерлер қандай жауынгер екенін көрсет, өзіміз қандай ержүрек екенімізді көрсет, осы отанын қорғайтын жігіттер батыр екенін білдіріп чемпион боламыз. Марат алғашқы айналымда ұлттық қауіпсіздік комитеті өкілінен басым түссе, екінші кезеңде оңтүстік өңірлік қолбасшылығының спортшысынан айласын асырды. Айта кетейік, ол осыған дейінгі жарыстардың бірінде Ғалымжан 40-байдан жеңіліпті. Бұл жолы кеткен есені қайтарып, есепті теңестірді. Енді өзім бірінші орын алады деп сенімді болдым, әлем чемпионы болды, мен қанша жаттықтырып жатырмын өзім. Біздің Мараттың жеңісіне сендім өзім. Жаңа Текелі қаласында ұлттық құраманың жаттығуы да болды. Сол жақта да жаңа дене шынықтырып несін, дене дайындығын арттырдық сол жақта. Жалпы осы жарысқа арнайы екі ай дайындалдық. Енді алдайын Қазақстан барысы енді белгілі. Қазақстан барысы мен қандай деп таяқ жарыстар? Қазақ күресінен Азия чемпионаты бар. Ертең Наурызда Шымкент қаласында үлкен той болайын деп жатыр. Жаңағыдай халықаралық Наурыз жарыс болады, сол жерде үлкен. Осылайша қола жүлде шығыс өңірлік қолбасшылығына кетсе, күміс пен алтын орталық спорт клубына бұйырды. Комитеті әскер барысы турнирінің келесі жылда дәстүрге сай жалғасын табатынын айтады. Енді алдағы уақытта қоян-қолтық ұрысынан әлем чемпионатын өткізуді жоспарлап отыр. Таяуда ғана қысқы спартакиадан аяқтадық. Президенттік көп сайыс, президенттік қысқы үш сайыстан аяқтадық. Енді алдымызда жазғы спартакиада кезеңі келе жатыр. Онымен қатар әскери қоян-қолтық, яғни жекпе-жек ұрыстан да чемпионаттарымыз жиі өткізіліп тұрады. Қарулы күштердің чемпионаты, қорғаныс министрінің кубогына әскери қоян-қолтық чемпионатымыз өткізілді. Курсанттар арасында, яғни жоғары әскери оқу орындарының курсанттарының арасында әскери қолданбалы спорт түрлерінен жарыстар өткізіледі. Ол курсанттарды қазір біз іріктеу турларын өткізіп, Өзбекстанда өтетін халықаралық курсанттар арасындағы жарысқа дайындап жатырмын. Осылайша көптен күткен әскер барысы турнирі де өз мәресіне жетті. Бүгінгі сайыста ақтық кезеңде өнер көрсеткен екі балуанды алдағы уақытта шілде айында Астана қаласында өтетін Қазақстан барысы турнирінде бақ сынайды. Ендеше әскеріміз әлеуетті, шекарамыз шегенделу болсын. Бүгінгі бағдарлама осымен тәмам. Әр жексенбі ақсаулықты көріңіз.